Өңірде кезекті кадрлық өзгеріс. Бүгін Тимирязев ауданына жаңа әкім тағайындалды. Басшы лауазымына 35 жастағы Нұрлан Кеңесов келді. Атқамінерді Тимирязев жұртшылығына облыс әкімінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров таныстырып, бір қатар тапсырма берді. Әкімге аудандағы кадр тапшылығын жою, тұрғындардың табысын арттыру және өзге де маңызды міндеттер жүктелді. Жаңа әкімнің кандидатурасын аудандық халық қалаулыларының назарына Айдарбек Сапаров ұсынды. Нұрлан Кеңесов 35-те, дегенмен жастығына қарамастан Тимирязев өлкесін алға жылжытып, халықтың тұрмыс сапасын арттырарлық білімі мен тәжірибесі бар, деді өңір жетекшісінің бірінші орынбасары. Ол болашақ бағдарламасымен Ұлыбританияда оқып келген, ал 2015 жылы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясын аяқтапты. Родился в городе Караганда. Нұрлан Маратұлы Қарағанды қаласының тумасы. Өзінің еңбек жолын 2005 жылы инженер-электроншы лауазымынан бастаған. Кейін мемлекеттік қызметтің барлық сатылардан өтіп, Қатардағы сарапшыдан индустрия және жаңа технологиялар министрлігінде департамент басшысының орынбасарына дейін көтерілді. 2016 жылдан бері қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің стратегиялық жоспарлау департаментінде директорлық қызмет атқарды. Қызметтік тізімі ауқымды жаңа басшының кандидатурасын жергілікті мәслихат депутаттары бірауыздан қолдады. Бұдан соң Айдарбек Сапаров Нұрлан Кеңесовті аудан активіне таныстырды. Таныстырып қана қоймай, өңір жетекшісінің атынан біршама тапсырма жүктеді. Ауданда шешімін таппаған мәселелер жетерлік. Мысалы, мұндағы айлық орташа жалақы көлемі 96,5 мың теңгені құраған, яғни облыстық көрсеткіштен біршама төмен. Жаңа әкімге оны көтеру керек. Тағы аудандық ауруханада 4 дәрігер маман жетіспейді. Басшыға кадрларды тарту жүктелді. Инвесторлармен де тығыз жұмыс жасау қажет. Жалпы бұл ауданның ішінде және железный дорога өтеді, элеваторлар да бар. Көрші ауданға қарағанда бұл ауданның деңгейі мықты болуға тиісті. Бірақ байланысты өзіңізге осы команданы құрып, дұрыстап тұрып жұмыс жасауға. Сізде барлық қабілет бар, білім бар, шетелден оқып келдіңіз, біраз тәжірибе алдыңыз. Сондықтан осы жерде біраз инвестиция әкелу керек, инвесторлар да келу керек, көтеру керек осы арада. Өзі елдің азаматтары бірінші қолдау керек. Бұдан бөлек егістік науқанына дайындықты бастап, биылғы жылы тұқым сапасы мен алқаптарды әртараптандыруды назардан тыс қалдырмау қажет. Мықтап қолға алып, жіті назар салсаң, шешімін таппайтын түйткіл жоқ. Бұл ауданның жаңа әкімінің ұстанымы. Жұртшылық алдында сөз алған Нұрлан Кеңесов өзіне артылған сенімді ақтап, тапсырмаларды бұлжытпай орындауға дайынмын, деді. Осындай жылы қарсы алып отырғаныңызға үлкен алғысымды білдіремін. Елбасымыздың қойған тапсырмаларын жүзеге асыруға дайынмын. Аудан экономикасын одан әрі дамытып, халықтың әл ауқатын жағдайын жоғарылату үшін барымды салатын боламын. Еске сала кетсек, бұған дейін ауданды 1,5 жыл бойы басқарып келген Ербол Сағдиев осыдан 2 апта бұрын жаңа лауазымға ауысты. Енді ол Есіл ауданына жетекшілік етеді. Жиынға қатысқан ауданның бұрынғы басшысы өзінің ізбасарына сәттілік тіледі. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.